Армысыз, қадырмен көрермен, эфирде сана бағдарламасы, және бүгінгі тақырыбымыз интернет және бала деп аталады. Және бұл тақырыпты біз студиямызға келген қонақтарменен бірге талқылайтын боламыз. Хош келдіңіздер. Қазір кезде интернет кезеңі, дигитал кезең дейміз. Мынау 7 жасымыздан 77 жасқа дейін адамдардың қолдарында әртүрлі құрал сайман, дигитал технологияны қолдайтын құрал сайман бар және бәріміздер асында да бұл виртуал өмірдің бір тұрғындарына айналдық. 7 жасар деймін, тіпті одан да төменде қазір, 3 жасар баланың өзінде қолында құрал бар. Интернет және бала деген кезде көбінесе жаңағы ойбай интернет баланы дұрыс тәрбиелеп жатқан жоқ деген сияқты бір көзқарастар үнемі айтылып жатады. Бұл жай ғана бір бай балам ба, әлде бұның бір негізі бар ма? Қалай ойлайсыздар? Виртуал өмір мен жай кәдімгі өмірдің арасында айырмашылық жер мен көкте, оны өзіңізді байқап жүрсіз. Сіз досыңызбен мысалы виртуал сөйлескеніңіз жақсы ма, әлде көзбе көз кездесіп сөйлескеніңіз жақсы ма? Қазір екеуі де бірдей болып қалды кей жағдайларда. Көзбе көз сөйлесіп отырып әңгіме айтқаныңыз ол бөлек нәрсе. Сондықтан да баланы одан келетін қауіптен бұрын оны бірінші қалай, немен, нені көреді, танымды жағынан ол не ала алады ол жерден, соны көру керек те. Мысалы қазір мысалы бір жақсы пікірлер айтылып жатыр. Бала дейді, смартфон ұстаған бала, оның ішінде кез келген нәрсені ол бірдеңе жоқ іздейді. Тал деген не, жапырақ деген не, топырақ деген не деген сияқты. Мысалы ол үйде отырған қаланың баласы, қазір ауылдың баласы деп өкінішке орай солай болып барады. Іздеп қараса, мысалы тал деген тапса, Google оңай тауып берді. Ол жасыл жапырақ, әрине өсіп тұрған зәулім тал, күшті сияқты да, бірақ оның иісі жоқ та. Оның қасын соғып тұрған жел жоқ, табиғат жоқ. Біз кезінде қалай өсіп едік? Біз тал деген жүгіріп барып ұстайсың, көресің, жыласың, басына шығасың, құлайсың деген сияқты. Талды көресің. Сонда кәдімгідей табиғатпен қарым қатынас бар. Танымдық жағынан келгенде бала үшін ең бірінші кезекте рөлі сол болып тұр. Расымен де табиғаттан алшақтатып кетіп бара жатқан сияқты, баламызды алып кетіп бара жатқан сияқты. Тек қана сол телмірген бір ғана жаңағы жалғыз көзді дәу деп айтсақ та болады, тажал десек те болады. Сол баламызды тартып бара жатыр өзіне қарай. Икемдеп алды, тіпті баламызды тамақ іше алмайтындай деңгейге алып келдік. Баламыз кел тамақ іш демесең, ол сол 24 сағат сол жерде отыра беруге бар күні түні. Тамақ ішкенде соны қойып қойып отырып көреді. Тамақ ішкенде де тамақ ішіп отырып соны көріп отырады. Сол әлемге кіріп кеткен дейсіз ғой. Мен айтар болсам, бұл жерде бұл интернет және баланың арасындағы қарым қатынасты ата ана бір қадағалап отыру керек деп ойлаймын негізі. Себебі егер бала интернетте өзі қалаған уақытын немесе қалаған затын көре беретін болса, қарай беретін болса, онда ол өзіне керек емес, өзіне зиян заттарға дейін жетеді да. Ал ата ана болса сол затты қарап қадағалап отырса, біріншіден ата ана өзі білу керек та, бала интернетте не нәрсе қолданып жатқанын. Егер сен білетін, ата ана егер сол затты білетін болса, онда ол баласына толықтай сене алатын болады. Ол менің балам интернет қолданған кезде мынау-мынау заттарды қарайды, ал өзіне керек емес андай тыйым бір, ну, өзіне зиян келтіретін заттарға қарамайды деген сияқты уже ата анада сенім болады. Сондықтан ол интернет деген зиян емес, оны адамның пайдалануына байланысты. Ол жақсы болады немесе жаман болады деп санаймын. Кешіріңіз, ол ата ана таңертең кешке дейін жұмыста болса, күндіз бала өзі би өзі қажа ашады да қарай береді. Қазір міне телефон арқылы барлығы жасалынады. Телефонда өзіңізге приложение қойып алсаңыз, ата ана бақылау деген. Иә. Баланың қай кезде, қай уақытта қандай приложениемен қолданып отқанын барлығын бақылап отырса болады. Сіз күндіз сіз жұмыста болсаңыз, кешке келіп жай соткаңызды қарап ашқан кезде, мына мынандай заттар қарады, мынандай заттарға кірді. Немесе мынандай уақыт сол жерде отырды деген сияқты барлық ақпарат шығып тұрады. Жоқ, оның бәрі түсінікті, бірақ бала да қазір ақылды. Оның бәрін қалай алдап өтіп кету жолдарын да біледі, иә? Әрине. Алдап өтуге болады. Алайда ескеруіміз керек, пароль деген нәрсе бар. Біз сияқты бала ойлауы мүмкін, пароль 4 ақсан, 1 әріп немесе 1 символ. Бірақ біз өзімізге ыңғайлырақ 12 символ, 10-дық символдық парольдарды қоя аламыз. Сол себепті біз балаға өтуге жол бермейміз. Себебі біз сияқты бала техникалық жағынан қатты дамымаған, оны да ескеру керек. Ол бала сияқты ойлайды. Мен қазір кірдім, аштым. Бірақ алайда біз оған көп деген болаттар қоя аламыз. Рахмет. Және тағы да мынандай нәрсе бар сияқты. Біз көбінесе жаңағы интернет және бала деген кезде
Я зияндықтары бар. Бірақ, мысал үшін, мұнайында нәрсе барда, жаңағы digital аборигендер, және digital иммигранттар деген бір ұғым қалыптастырды. Марк Пренски деген ғалым, ол бұл ұғымдар нені білдіреді? Жаңағы digital аборигендер деген, бұл осы digital сандық, не, кешіңіз, цифрлық кезеңде туып өскен балалар, олар осы кезеңнің жаңағы аборигендері дейді, осы кезеңнің тұрғындары. Ал біздер жаңағы туған кезімізде компьютер болмай, кейіннен бұл цифрлық әлемге көшкендер біздер иммигранттарымыз. Олай болатын болса жаңа сайт отырсыз ғой, табиғат дедіңіз, сізде табиғат дедіңіз. Бұлған бәлкім бұл жаңағы технология кезеңде туып өскен балаларға, балалар үшін технологияның өзі табиғат болып түсінілуі мүмкін. Өйткені сол технологиялық кезеңнің тұрғындары. Қалай ойлайсыздар? Енді бұл жерде айтады ғой, бірдеңе мысалы қауіпті айтатын болса, конспирологиялық бірдеңе деп айтып жатады. Енді ондайға ар жағы, ол жағына бармай-ақ па. Бірақ түптің түбінде, негізінде өзім түп тамырдан айырып, мына жаққа кіргізу ғой мақсат. Былай бір қарасаңыз жақсы сияқты бәрі. Шынында жақсы. Қазір интернет дүкен бар, тапсырыс бере саласыз, үйіңізге әкеліп бере салады, рахат негізінде. Үйде жұмыс істеп отыра бересіз. Жақсы жақтар көп әрине. Бірақ бәрібір де адамды Құдай адамға жаратқаннан кейін ол табиғаттан ажырамау керек. Енді робот болса онда жарайды, мынаумен жүре берсін. Роботта қазір адам сияқты роботтар шығып жатыр. Робототехниканың неше түрлі ғаламат жетістіктерін көріп жатырмыз. Ал тура адам сияқты жүреді, адам сияқты секіреді, теңселіп барып тұрып кетеді, сальтаны да жасайды. Неше ондай робот болса жарайды онысымен, бірақ ол адам ғой, түсінесіз бе? Адам болғаннан кейін ол табиғаттан ешқашан ажырамау керек. Ата-аналар қазір сол баланы өздері соткаға үйретіп алып, содан бері қарай ала алмаймыз. Сондай қасірет шегіп жатырмыз кәдімгідей баламыз. Үйретсеңіз, үйретпесеңіз де ол солай болып кетті ғой. Ол бері қарай өзімізге қалып, бізбен отырып шай ішкен кезде де сөйлесе алмайтындай деңгейге жеттік дәрежеде. Біздің бала кезімізде де технология бар еді. Жаңағы осы бағдарлама басталмастан бұрын әңгіме айтқан кезде сіз теледидар жайында айттыңыз. Сол оқиғаңызды қайтадан айтып бере аласыз ба осы жерде? Яғни бұл технология менен сіздің балалық шағыңыздағы байланысыңыз. Мен балалық шағымда мысалы 5-ші сыныпта оқып жүрген кезде әкем түрлі түсті телевизор алып келді. Сосын мынада тыйым қойды. Аптасына 2 сағат қана көресің. Өйткені ол денсаулыққа зиян деді. Сосын оның өзін 2 метрден жақын жерден көруге болмайды деді. Аптасына 2 сағат деген күніне бір 15 сағат. Сонда көрдіңіз бе? А сіз қазір күніне 15 минут қана қарай аласыз, күніне 2 сағаттан да көп қарайсыз. Өзіңіз баланы айтпай ақ. Ал сіздер дәл расында да жаңа аптасына 2 сағат көрдіңіздер ма? 2 сағат көрген жоқпыз. Әрине, бізде тиімнен аттап өттік. Тығылып барып қосатынбыз, тығылып басып көретінбіз. Бәрібір де міне, көрдіңіз бе? Тиім болған жерде бәрібір оның аттап өтетін жолдары бар. Мен жаңа айтып отырған парольді сіз де шешімін айтып жатсыз ғой. Сіз айтасыз, әкеңіз сізге айтқан болатын, иә? Тек қана 2 сағат көру керек. Мысалы мен техникалармен өте көп жұмыс жасағаннан кейін бізге жаңадан бір нәрсе келген кезде біз оны қарсылықпен қарсы аламыз. Негатив жағынан. Сол себепті біз алғаш рет смартфон берген кезде барлығымыз оған қарсы болдық. Түсінбедік оның не екенін. Біз оның жаман жағын көрдік. Уақыт өте келе жақсы жағын көрдік. Сол себепті бізде түсінік бар. Телефон жақсы жағы және жаман жағы. Ал кішкентай бала оның алдына телефонды қойды, ол оны ойыншық деп қабылдайды. Оның жақсы жағын да түсінбейді, жаман жағын да түсінбейді. Сол себепті меніңше біз оны арқашанда қадау керекпіз. Қандай жақта жүріп жатыр, немен жүріп жатыр деген сияқты. Қадағалаудың қандай жолдары бар? Мысалы көптеген техникалық вендорлар және олардан өздерінің шешімдері бар бірден. Телефонды орнатқан кезде анда родительский контор деп аталынады. Иә, ата-ана бақылау. Бақылау, иә. Ересек адам өзі баласына телефон сатып алған кезде бірден орнатса болады. Керекті аккаунт енгізіп, қандай мәліметті ол қабылдау керек, қандай қажет емес. Және жаңа айтып кеткендей біздің әріптесіміз сол арқылы бақылау жасай алады. Кез келген ақпаратты қондырғыда ол енгізілген қазіргі таңда. Сіздердің KZCert деген ұйымдарыңыз осы балаларға байланысты жаңағы интернетті қадағалау, бақылауда қандай нәрселер жасап жатыр? Біз ешбір қолданушы телефонын қадағалаймыз, бірден айтып кетейін. Бізде бір шешім бар, ол қауіпсіз DNS дегеніміз, Domain Name Server дегеніміз. Біз білетінде әрбір интернет ресурстың өзінің жеке аты бар. Бізге керекті зиянкесті домендер бар, және бізге қажетті домендер бар. Сол себепті біз осы барлық әлемдегі
және Қазақстан сегментіндегі қауіпті домендерді өзіміздің белгілі бір тізімге енгіземіз, осы қауіпсіз DNS дегенге. Оны әр қолданушы өзінің телефонда өзі жеке кіріп баптау арқылы қондыра алады. Ол тегін және тек қана бір-екі рет, бір-екі жерге ғана басу талап етіледі. Сол арқылы егер сіз немесе сіздің балаңыз бір вирустық сайтқа кіретін болса, бірден ол бұғатталады. Ішіндегі ешқандай контент ол көре алмайтын болады. Сіздерде рестарт деп аталады. Ал сіздерде немен айналысасыздар? Баланың жаңағы интернетпен қарым-қатынасында. Бізде рестарт жобасы Жасыл ана ұйымы аясында өтіп жатыр. Рестарт жобасы осы мен қосылғанда 2-ші жыл қатарынан өтіп жатыр. Рестарт жобасы бұл интернет тәуелділік жастар және жасөспірімдер арасындағы интернет тәуелділікке қарсы жоба. Осы жылы, биылғы жылы тағы да интернет тәуелділікке қарсы кибербуллинг және құмар ойындар қосылды. Бұл бүкіл Қазақстан аймағы бойынша оқушыларда, жастарда интернет тәуелділіктің не екенін, одан қалай құтылу керек екенін, қандай оларға көмектесе алатынымызды көрсету біздің мақсат болып табылады. Немесе сол интернет тәуелділікке, кибербуллингке, құмар ойындарға апаратын жолдарды көрсетіп, және содан қалай бас тартуға, немесе қалай сол қиын жағдайдан шығуға болатынын көрсету және балаларға түсіндіру сол. Сіздер қазір зерттеу жүргізіп жатырсыздар. Солай ғой. Қорытындысы әлі жарияланған. Әлі жарияланған жоқ, өйткені жоба әлі жалғасып жатыр. Ал енді кибербуллингті айттыңыз, тәуелділікті айттыңыз және үшінші құмар ойындар. Құмар ойындар, иә. Бұдан басқа қандай проблемалар бар балалардың жаңа интернет технологиясымен байланысты? Баланың сөйлей алмауы. Тілдік тұрғыдан. Менің өзімнің ең кішкентай қызым бар еді. Қызым кішкентай бір жастан ен жүріп келе жатқан кезінде оның телефонға қарап мультик көріп отырғанын қызық көрді. Сосын әкесі оның қызық көргенін өзі қызық көрді. Әкелік сезімі оянып оған, мейірім оянып оған жеке телефон алып берді. Бір жарым жастағы балаға ойлап қараңыз. Бала оны көріп отырады күнделікті, бермесең жылайды. Сөйтіп қызымыз 2,5 жастан асты, тіл сөйлемейді. Мен дабылда қаға бастадым, дабыл қаққан кезінде логопедке апардым. Логопед айтты, сіздің балаңыз кәдімгідей телефон көре ма деді. Иә деп едім, балаңыздың барлық жері қалыптасқан дұрыс, бірақ ол сөйлегісі келмейді, өйткені ол сөйлеуге ерінеді. Алдында мультфильм дұр дайын, ол сөйлеп жатыр, сіздер барлығын айтқан істеп жатырсыздар, оның бала сөйлегісі келмейді деді. Содан бір жыл болды мені жүгіріп жүргеніме, балам 3-ден асты. Сол бір жыл бойы остеопаты бар, логопеді бар, түрлі маманның алдынан өтіп жүрмін осы сөйлету үшін. Қазір ондай бала өте көп дейді, логопедтің айтуы орталыққа өте көп деп келіп жатыр. Бір жарым жасар әрине балаға телефон алып беру проблема ма? Сіздер енді сарапшысыздар, қалай ойлайсыздар? Бір жарым жасар. Өйткені мен қызыма біз 3 жасында бере бастадық жаңағы планшет. Және оған керісінше жағымды әсер етті сөйлеуіне. Жаңағы бірнеше тілде сөйлей бастады. Тіпті біз түсінбейтін бір тілде сөйлей бастады. Сөйтсек жаңағы қарасақ Корея елінде түсірілген мультфильмдерді көре бастаған. Сонан соң бізге жаңағы кәрісше сәлем дей бастапты. Яғни сөйлеу жағынан керісінше бізге жағымды әсер етті. Біздің қызымыз ағылшынша түсінеді екен, ағылшынша бүкіл машанда ағылшын тілінде көреді, ағылшын мультфильмдерді көреді. Бізге дәді, мами, апл, уаты, мына судың өзін солай айтады, біз оны түсінбейміз. Сосын екі жақтағы тілдік неміз дұрыс емес болып тұр ғой. Содан барып қазір логопедпен жұмыс істеп жатырмыз. Қазақша қайтаруға ол баланы. Күлкен өз алдым, сіздер қазақ екенсіздер, жүргіншітқан екенсіздер, жарты жаста, үш жаста. Иә, сол ғой. Менің кенже ұлым жетіде міне, әлі смартфоны жоқ оның, смартфон бермеймін сен. Олай радикал түрде бір неғылуды мен айтпақшы дұрыс емес деп ойлаймын. Арасында пайдаланады, иә. Бұл кезеңнің балдары болар. Қажет кезінде пайдаланады, а бірақ оның жеке дара өзінің смартфоны бар, қаласам ашам, қаласам қоям деген. Ондай несі жоқ. Бірақ олардан 2 жас, тағы 2 жас, тағы 2 балам бар да, оларда қазір бар, иә. Мектеп тым ерте, 1,5 жас, 3 жас деген. Өте. Үш жас, мен ойымша ерте емес, өйткені қазіргі кезде бұл
Ертең. Болды, одан ешкім ашып құтылмайды. Енді мен бұрынғы наңсай, мен оны пайдалдып, кәрімге автомай білеміз, арбамен жүрмейім ғой. Бәрбір машинамен жүрсіз. Заман талы. Е, заман талы. Анау киіз үйде тұрмайсыз бәрбір. Кәрім зәулім сарайда жақсы үйлерде тұрасыз. Бұл сияқты мынау да сондай бір көрінісі қазіргі заман. Мұнда кірдік пе, енді біз ұлттық болмысымызбен кіруіміз керек. Бізде контент жоқ. Бала кіреді іздейді жаңағы сіз айтқандай корейше ағылшынша басқа тілді көреді сол тәрбиелеп жатыр балалар ал қазақ тіліндегі мультфильмдер қайда дейміз ғой біз қайда дейміз біз анау жасап беру керек мынау жасап аз өте аз жоқтың қасы өте аз оған жоқ екенде мен де сіз де ол да бәрі деген әр нәрсені контент қылып сала беруіміз керек осы отырғанымыздың өзін түсіріп сала беруіміз керек бір қызық нәрсе көрдік пе алып сала береміз көшеде табиғатты көріп қалдық мына жапырақтың өсіп тұрған қандай тамаша мына әдемі гүл ғой деп алып сала салыңыз жай ғана бір нәрсе болса да өндіріп жүрсіз бе әрине не өндіріп жүрсіз былтыр мынандай қызық жағдай болды карантинде бәріміз қамалып қалдық қой үйге сонда балалардың өзім мектепте оқитын үш баламен бала таным деген ютуб канал аштық та сосын үйде отырып алып ана бір бояп екінші бояу қосқанда немене болады бәрін былықтырып қосып балаға қызық та ол пластилин жаңағыны алады да оның бірін илеп екіншісіне қосады тағы бірдеңелер жасайды сосын легомен айналысатын өте жақсы көретін ұлым бар соның өзінің каналы бар сонымен қазір айналысып жүрмін мынаны былай жасаймын мынаны қоямын қазақша таза қазақша соны бақылап мысалы қазір контент жағынан мен айтамын кез келген нәрсені салып қате болып қалады бірдеңе болып қорықпа деймін ол қателік бола берсін бірақ сен үлесіңді қосып жатсың да жаман болсын жақсы болсын иә көбейе берсін көбейе берсін қазір далаға шықтыңыз ба бір әдемі бір сәтті көрдіңіз бе видео қылып түсіріңіздер инстаграмға да салыңыз ютубқа да салыңыз тиктокқа да салыңыз қазір тикток деген қатты кетіп бара жатқан үрдіске ең көп қолданылатын сондай нәрсе кез келген нәрсені қазақша қылып сала берсеңіз ана жақта отырған сіздің балаңызды көреді менің салғаным аудиториясы қалай аудиториясы тиктокқа бір қызық не жасадым 5 айдың ішінде 5000 адам жиналды ана қара тез кетіп жатыр да а ютуб жақтар кішкене әлсіздеу кетіп жатыр бірақ оның ана айналысатын нелерімен жаңағы жарнамалық жағымен айналысып таргетинг тикток ол көп жастар қазір қатты хайп болыватқан приложениялардың бірі да сондықтан ол жерде просмотр жинау басқа нелерге приложениелерге қарағанда ол оңайырақ болады ал мынау инстаграм фейсбук ютуб деген желілерде ол қиынырақ болады себебі ол жерде жас аралығы өте әртүрлі мысалы фейсбукты жас мысалы мен сияқты ну мен қатты өзім қызықпаймын фейсбукқа ал бірақ үйдегі иә менің анам менің тәтем өте жақсы көреді фейсбукты өйткені сол жерде бүкіл ақпаратты өзіне керек заттарды көреді ал мен қолданатын заттарым ол ютуб инстаграм вконтакте деген сияқты заттар әр приложениенің өзінің бір аудиториясы болады да және өзінің бір жас мөлшері болады сондықтан әртүрлі болады қарауында ал енді мынау тәуелділік жаңағы интернетке тәуелді немесе гаджетке тәуелділікті жою үшін қандай ұсыныстарыңыз бар жаңағы сіздердің зерттеу жасап жатыр екенсіздер және иә бұл жерде мысалы интернет тәуелділік ол бірден болатын жағдай емес соны түсіну керек бірінші интернет тәуелділік мысалы адам жай басында бір жай қарауы мүмкін да бір мысалы приложениеге кіріп тиктокқа кірдім мен 5 минут қарадым маған ұнаған жоқ сосын мен жанындағы адамдар көреді бүкіл қарап жүр тикток не нәрсе маған ұнамады ғой деп мен қайтадан кіремін сосын тағы 10 минут отырдым бұл жолы онша бұл жолы да ұнаған жоқ келесі жолы қайтадан кіремін бірақ өйткені жанындағы адамдар көріп отыр ғой содан жәймендеп қалыптасатын зат интернет тәуелділік деген ал интернет тәуелділіктен шығудың ол оңай зат емес соны түсіну керек өйткені интернет тәуелділіктен бала жалғыз өзі ғана шыға алмайды оған ата анасының көмегі керек оған жан жағындағы қоршаған ортасының көмегі керек оған
сол жанда жүрген адамдар, достардың көмегі керек. Өйткені жалғыз өзің ешқандай бір ауыр ондай қиындықтан шығу өте ауыр болады балаға. Травмалық десек болады. Ал интернет тәуелділікті мысалы қалай шешсе болады деген сияқты, интернетте өзіңе пайдалы заттарды қараған, уақытыңды бостан-босқа өткізбеген. Мысалы YouTube-қа кірдің ба сен? YouTube-қа кірген кезде ешқандай мәнсіз, мағынасыз заттарды көрмей, контентті көрмей, сен өзіңе бір пайда келтіретін, сабағыңа көмектесетін, немесе ағылшын тілі ма, басқа тілдерді ма қарайтын заттарды көрген, немесе электронды кітап деген заттар бар қазір. Сен барып неге кітапханаға барып саған может қиын шығар, сен ол алыс жол шығар, жете алмайсың ба, әртүрлі жағдай болуы мүмкін да. Сондықтан электронды кітапты сен интернеттен жай ғана жазып алып өзің оқи аласың, қарай аласың. Немесе сол интернетте сен өзіңе қандай заттар, ойындар қызық па, сен сол ойынды мынау офлайн өмірде, шын өмірде бір хоббимен алмастыра білу керек, балаға соған көмектесу керек. Сөзіңіз аузыңызда, мысалы мынандай қолданма бар екен да, аппликейшн жаңағы приложение деп отырсыз ғой, жаңағы мультфильм түсіреді де бала, бір ойыншықтар былай бір қойып қойып түсіреді, сосын тағы бір түсіреді, бір минуттықтікі екі сағат алысады ана жерде. Бірақ анаған қызық та. Соған мен жаңа мысалы мектепте оқитын үлкен ұлым соған кіргізіп қойды, былайынан қояды, былайынан қояды, кәдімгідей терлеп тепшіп түсіреді, бірақ минуттық роликті екі сағат түсіреді. Бұл баланың креатив жаңағы талантын ашу үшін үлкен. Сонда жақсы нәрселер бар, дұрыс айтасыз. Солтүстік Қазақстан облысында ғой деймін, өткен апталарда жаңағы осы жаңалықтардан көріп қалдым, бір бала, кішкентай ғана бала, 10 жасар ма, осындай неден легодан мультфильм жасап жатыр екен, және өте көп көрсетілімі де жоғары екен, өте керемет. Иә, расында да жаңағы егер мынау пайдалы дейміз ғой, әрине бұл жерде жаңағы нақтылап өтуіміз керек, пайдалы деген не екен деген, иә, оның жаңағы сабағына, оның дүниетанымына, біліміне, өзін өзін дамытуына, көзқарасына әсер ететін контенттер, бұлар пайдалы контенттер. Оны да жасау өте оңай негізінен, себебі білеміз көптеген аппликейшндар, қосымшаларда өзінде алгоритм бар, өзіне енгізілген, ол әр қолданушының қызығушылығы деген алгоритм. Біз өзіміздің поисковигімізде егер бір сөзді кемінде айтпай ақ қояйын, неше рет, бірақ кемінде бірнеше рет жазсақ оннан көбірек дейік, содан бір аз уақыт өткеннен кейін келесі күні бізде сол контент шыға бастайды өзімен. Сол себепті біз баламызды солай да қадағалаймыз. Мысалы оны телефон алып бір аппликейшнға кіріп және қарауға ол не іздеп жатыр, бізге ол ұнамаса өзімізге керекті сөзді кемінде 10 рет жазып шықсақ, қайта келесі күні бізге керекті уже контент шыға бастайды. Балаға керек. Бала оны түсінбейді, бірақ біз оны солай алдай аламыз. Иә, өзімізді бұра саламыз, ауыл оны түсінбейді. Басында ақырын ғана керек бағытқа итермелеп жүреміз. Сонда кішігірім алдау. Және де тағы да айтып кетер жайт, мысалы отбасыда мысалы интернеттен бос күн бір болу керек, міндетті түрде. Ол күнде сіздер сол құралдарды барлығын алып тастап, тек қана өздеріңіз офлайн өмірде өмір сүру керек. Мысалы балаларға бір таңертең тұрды, бір көті квест ойнаттыңыздар, сіздер бір ойын көрсеттіңіздер, далаға шықтыңыздар, серуендедіңіздер, үйге келіп бір настольный игры дейді ғой, сондай ойындар ойнадыңыздар, солай уақыт өткізіп бір күнді бөлу керек соған. Сол кезде бала ол соткасыз, интернетсіз өмір сүрудің қалай екенін көреді, түсінеді, және де сіздер жаңа көрсеткен жаңа заттарға өзі қызығушылығы пайда болып, сол заттарды ол, мысалы мен егер дүйсенбі күні мысалы маған сол өзім офлайн күн деп алсам, мен тек қана ол дүйсенбі күні емес, егер сол затқа қызықсам, келесі күндерде де сол затты істей беріп, ойнап, серуендеп шығып, білмеймін, жүгіріп па, бір іс қимылдар жасап деген сияқты сондай заттар болады. Және біздің жоба бойынша да ол қарастырылған. Мысалы бізде офлайн күн деген өзі акция бар. Ол акция бойынша біз бүкіл Қазақстан облысындағы Қазақстандағы бүкіл облыстардың ауыл аймақ барлығын қоса сол балаларды офлайн күн акциясын өткіземіз. Ол акция бойынша балалар таңертең жиналып, өзінің телефондарын, девайстарын барлығын бір жерге өткізіп, тек қана бір-бірімен қарым-қатынас жасау, бір-бірімен сөйлесу, немесе тренингтер өткізу, немесе бір
қол өнерден тренинг деген сияқты, немесе кітапты қалай дұрыс оқу керек деген сияқты, сонда жақсы-жақсы олыны алға итеретін заттарды үйретіп, сонда көрсететін күн болады. Ал егер мысал үшін бала девайсқа тәуелді болмаса, расында да өте рационал қолданатын болса, өзі бір жағынан кітап оқиды, бір жағынан жаңа девайсты қарайды, қолданады күніне белгіленген уақытта. Одан кейін барып жаңағы велосипедпен ойнайды, сыртқа шығып ойнайды деген сияқты. Бұндай балдарға да керек пе бұл жаңағы офлайн жаңағы арнайы бір күнді қою? Жоғалды оған қажет емес пе? Неге? Себебі адам ол алдымен қоғамдық жануар. Қателеспейміз. Сол себепті біз әрқашанда сөйлесу керек, ой пікірмен алмасу керек. Онсыз болмайды. Сол себепті біз әрқашанда ой бөлісіп, пікірталаста жүргізуіміз керек. Кішкентай бала болсын да. Ең жақсы ой кішкентай баланың ойы. Себебі ол өмірді ақ қағаздай көреді. Сол себепті біз оның ойын алу арқылы өзімізге бір жаңаша ой алып келуіміз мүмкін. Сол себепті біз әрқашанда қарым-қатынаста болуымыз керек. Біз қоғамда өмір сүргеннен кейін біз міндетті түрде адамдармен араласып бір-бірімен етеміз. Мен түсініп отырмын, мысалы үшін біздің қызымыз расында да жаңағы белгілі бір уақытта қолданады, белгілі бір уақытта жаңағы пластилинмен ойнайды, белгілі бір уақытта екеуміз шығамыз, жаңағы самокатмен ойнаймыз, немесе жаяу қыдырамыз қаланы. Сонан соң көршінің балдарымен ойнауымыз мүмкін, социализациялануымыз мүмкін деген сияқты. Яғни бұл біздің онсыз да күнделікті өміріміздің режимі. Яғни мұндай балаларға да жасауымыз керек пе мен сұрағым. Яғни онсыз да сіз айтып отырсыз, дұрыс айтып отырсыз, бірақ онсыз да социализация бар. Яғни балалар бақшасына барады, көршінің балдарымен ойнайды деген сияқты. Ондай кезде де негізі керек, себебі ол жерде сіз бүкіл отбасымен жиналасыздар. Отбасымен күн өткізесіздер. Мысалы, сіз күнделікті өмірде олай қолданатқан кезде, сіздің білмеймін бір үлкен балаңыз бар шығар, одан кіші балаңыз бар шығар, немесе сіздің бір уақытыңыз болмай қалады, әйеліңіздің уақыты болмай қалады деген сияқты. Ал ол күнде сіздер бүкіліңіз бірге боласыздар, күнді бірге өткізесіздер. Ол балаға да және сіздерге де өте пайдалы болады. Отбасы күні. Иә, отбасы күні деген сияқты. Ал енді екінші мәселеміз кибербуллинг. Иә, расында да кибербуллинг өте үлкен проблемалардың бірі. Кибербуллингті қалай анықтама бересіздер? Кибербуллинг дегеніміз не? Кибербуллинг дегеніміз ол осы интернет, әлеуметтік желілерді біреуге зиян келтіру, немесе оған дұрыс емес сөздер айту. Шейминг жасау жаңағы, ұялтып оны жаңағы арожданынан нұқсан келтіру. Иә, намысына тию, сондай сол үшін қолданылатын заттар. Балалар арасында қалай бізде? Намысына тимейді, адамдар қоздырады да солар. Көрдіңіз бе? Мен әшейін жай өзіммен өзім жүрген адам болуы мүмкін, бірақ маған мына жақтан түсетін болса, менде де бір агрессия оянуы мүмкін. Бұл кез келген адамда, адам болсам, пенде болсам, бәріміздің ішімізде бір өз меріміз жатады ғой, соны оятатын болса, ол өте жаман нәрсе. Мынау интернет енді пайда бола бастаған кезде Қазақстанда, мен ол кезде магистратурада оқитындым, расында да мына кибербуллинг өте қатты не қылды. Өршіді. Жаңағы мынау портал деген нәрсе бар тұғын, әркім өзінің ойын көзқарасын жазып кететін, сол жерде кәдімгідей соғыс болып жататын, жазбаша соғыс. Қазір кезде әсіресе мынау әлеуметтік медиада да өршіп тұр, бірақ дәл сондайда емес. Бұл біраз процесс болуы мүмкін бе? Жаңағы кибербуллинг, яғни кейіннен адамдардың өздері түсінуі мүмкін бе? Негізінде бекерге бет жыртысқанша басқаша бір коммуникация құруымыз керек деген сияқты. Менің ойымша қазіргі кезде керісінше, қазіргі кезде ол өршіп тұрған кез сияқты. Себебі қазір пандемия уақытында адамдардың қолы бос, не істерін білмейді. Мысалы, отырады интернетте, біреудің бір суретін көрді, ол жерде оның істеп жатқан заты ұнамады, алда жазып жіберді астына, сен не істеп жатсың, мынау деген ұят қой деген сияқты. Бірақ қаттырақ формада жазады да, сосын ол адам, оны алған адам, ол оған қарсы коммент жазады, сосын уже астында бір ұрыс керіс пайда болады, оған басқалары келеді, астына комментарий жазып отқандықтан ол жаңағы әрбір, айтып кеткенде, әрбір желінің өзінің бір алгоритмі болады ғой, бір активист болған жерде ол алда қарай көтереді, адамдар көре берсін деген сияқты, және ол бүкіліне тарайды да,
Бұл ересектер әлемінде, ал балалар әлемінде қалай? Балалар әлемінде де дәрсі олай. Буллинг. Неше зерттемеппін бұл мәселен, балалар әлемдегі буллингті? Балалар әлемінде кибербуллинг өте қатты. Өйткені, мысалы, ересектер ол буллингқа түсініп, және оның енді ар жағында жазып отқан адамның ондай бір ақылды немесе бір дұрыс емес адам екен. Потенциалдың қаншалықты бар екенін білетін болады. Түсініп отырады да, өзі ересек адам бар. Ал жастарда ондай нәрсе жоқ. Ол мысалы оған жазды ол затты, оның астарын, оның кім жазып отыр, ондай затты ойланбайды ол. Ол өзіне қандай ақпарат алды, соны алады да, ол жүрегіне жақын қабылдайды ол затты. Және де сондықтан қазір көптеген кезде ол кибербуллинг суицидқа алып келеді. Көбінесе. Өйткені балалар сол жаман комментарияларды көріп, немесе бір өздерінің бір суреттерін, немесе оның жеке аккаунтын сындырып, басқалар кіріп соның атынан бір ақпараттар жариялауы мүмкін. Сол затты ол біліп, көріп, сезініп отқандықтан, ол өзіне өте ауыр жағдайда болады. Және ол ол затты басқа адамдарға айта алмайды, немесе өйткені ол ұялады. Енді мысалы менің өзімнің жеке ақпаратымды егер басқа жаққа айтып атса, мен оны барып достарыма немесе тіпті ата анасына да айта алмайтын балалар болады. Сондықтан ол көптеген жағдайда суицидқа апарады, немесе кибербуллинг. Қатыгездікке кәдімгідей тура жол екен ғой мынау. Бұл кибербуллингтерге буллингке ұшыраған балаларға жаңағы демеу беретін сондай бір психологиялық демеу беретін сайттар немесе қосымшалар бар ма Қазақстанда? Қосымшаларды мен біз әлі жоба бойынша біз ондайды көрмедік, байқамадық, бірақ интернет желісінде көптеген ақыл кеңестер бар. Кибербуллингпен қалай күресу керек екен. Сол жерде мысалы ол зат негізі кибербуллингке қарсы күресу ол ата-анаға да қатты байланысты. Себебі егер ата-ана білу керек та, ол баласының қандай жағдайда болып жатқанын, мысалы көңіл күйі жоқ па, ата-ана барып сұрау керек. Саған не болды, не зат болды, бір қиындық бар ма сенде, бір проблемаң бар ма деген сияқты. И ата-ана сол затты көріп білгеннен кейін уже интернет желісі арқылы қарай алады. Мен қалай балама көмектесе аламын? Сол жерде уже көптеген ақыл кеңестер болады. Ата-ана сөйлеседі, немесе егер тым қатты өршіп бара жатса, оны психологқа апарады деген сияқты. Сондай заттар болады. Және мен қосарым, кибербуллинг кезінде ата-ана балаға дос болу керек. Ата-ана позиция ретінде емес, сен онымен сөйлеспе, болды мен ертең сенің проблемаңды шешемін дегенде жоқ. Керісінше баламен сөйлесіп, онымен кеңесу керек. Не себепті солай болғанын. Сен оған дос болуың керек. Сол кезде ғана осы проблема шешіледі. Егер біз ата-ана позиция ретінде, немесе күш позиция ретінде балаға көмектесетін болсақ, біз оған көмектеспейміз, керісінше сол проблеманы өрши түсеміз, суицидқа келуіміз де мүмкін. Енді мынау ата-ана менен бала арасында қарым-қатынаста беріп отырған рецептлеріңіз дұрыс. Бірақ, мысал үшін, бұның іске асуы үшін бұны әдетке айналдыру керек. Мысал үшін, сіздер айттыңыздар, үнемі баламыздан сұрап тұруымыз керек, қал жағдайын, қалайсың, істеп атсың, қандай жаңалықтар бар деген сияқты. Бұны теледидардан біздің бағдарламамыз естіген бір ата-ана барып сұрауы мүмкін, балада жоқ деуі мүмкін, осылайша сол жерде коммуникация бітіп қалуы мүмкін. Ал бұны бір әдетке айналдыру үшін басқа қандай ұсыныстарыңыз бар? Мысалы, кезде баламен де трендте болу. 100% емес, бір 20% болсын білу, қазіргі жастарда қандай тренд бар. Мысалы, бір видеоны көріп, балаға айтамын, балам, мен мысалы, инстаграмында видео көрдім, сен ойын оған қандай? Сол кезде бала түсінеді, демек мен әкешем ол жайлы біреді, сол арқылы қарым-қатынасқа түсеміз. Мен сияқты ойлайды оларда? Мен сияқты, иә. Сол кезде бала өзі беріліп кетеді. Сіз тек қана, былайша айтқанда, басын ғана беріп, ары қарай бар кітапты баласы өзі ашып бере алады. Қандай басқа жаңалықтар бар арқылы, кішігірім сұрақтар қою арқылы баланы өзіміз әңгімеге де алып кетуіміз мүмкін. Ол жайлы мен де үлкен ұлыммен сөйлесіп тұрамын, жалпы қандай нәрселер бар, қазір қандай ән тыңдайды жастардың, қандай бағдарламаны жақсы көретінін өзім үлкен ұлыммен кәдімгідей отырып жай сөйлескен кезінде ашық айтады. Бірақ осындай кибербуллинг деген нәрсені айтып көрмепті ол да, мен де сұрап көрмеппін. Енді үйге барып сол мәселе тақырыпта сөйлесу керек болып тұр, ашық. Екеумізде ортамызда осы интернетке байланысты әңгіме ашық. Ортақ айтамыз, не бар, не жаңалық бар, қандай әнші, қазір олар жақсы көретін, барлығын талдап, талқылап отырамыз. Сосын оның өзінің
көретін білімді контент өзінің ақпарат алатын әлеуметтік желілер бар. TikTok-ты жақсы көретін білемін. Ол жағынан ашық деп айта аламын. Ұлымда, қызымда саналы түрде. Сіздің бала шағаларыңызбен қалай байланысыңыз бұл мәселе төңірегінде? Қазіргі ең көп қарап жүргеніміз TikTok пен YouTube болып тұр да. Жаңа сіз айтып отырғандай, қызықты бірдеңе көре қойсам, сосын Telegram-ды қоса болады. Қызықты бірдеңе көре қойсақ, сосын бірімізге жіберіп отырамыз сілтемес. Мен бүгін мынандай көрдім. Мысалы, жаңа үлкен ұл Легомен айналысады дедім. Сол Легоға қатысты оның енді арманы инженер болу. Құдай берсе, қазақ тілімді танытатын инженер боласың деп мен оған мақсат қойып отырмыз. Сонда сол тақырып қатысты не көремін, мен бәрін оған жіберіп отырмын. Қызықты неше түрлі жақсы телеграм каналдары, бір қызық эксперименттер жүргізген. Әй балам, мынаны жасап көрейікші біз деді. Сонда сол жағын келгенде сіз өте дұрыс айттыңыз. Ол бір ақ рет емес, біз аптасы сонда екі үшеуін жасаймыз. Қызыңыз неге қызығады? Қызым енді қазір биге барады. Әлі нақты немен айналысатын мен өзім шешті деп әлі айта алмаймын. Бірақ билеген нелерін салады, TikTok-қа салады. Анда ең кішкентай ұлымда әлі не жоқ, смартфон жоқ. Аны екеуі енді ақырындап солай келе жатыр. Бірақ мен үшін бәрібір де әлі де шынымды айтайын, ата-ана ретінде қорқынышты да. Сол үшін мейлінше олармен тіл табысып, сөйлесуге қасында жүруге, иә, олармен бұл жүрген кезде өте бір сондай бір нәзік дүниеде ақырын барып жағалап барып кірмесеңіз олардың әлеміне де ол да қиын мәселе. Шартта шұтып кету. Бұл мәселеде әрине шартта шұтып кету болмайды. Әрине тәрбиеде бір тыйымның рөлдері бар, оған жеке әңгіме бар. Бірақ бұл мәселеде өте бір ұқыптылықпен қарамаса болмайды. Балалардың жаңағы осындай дигитал әлем үшін контент өндіруінде де мынандай бір қауіп бар деп ойлаймын. Жаңағы лайк мәселесі. Жаңағы бір контент өндіреді. Контент өндіргеннен кейін егер оған лайк басылмай қалса, жинай алмай қалса, неліктен маған жаңағы аз лайк, неге маған 25 ақ лайк болды, неге маған 100 ақ лайк болды деген сияқты мәселе бар. Солай ма, олай емес пе? Ол ересек адамда да бар. Ол ересек адамдар солай. Мен осынша пост жазып едім, маған мен дені дұрыс пост жазсам, маған ешкім лайк баспайды. Мен қайдағын бір сандырақтар барсам, маған бәлем бай жүздеген мыңдан лайк басылыпты деп сондай әңгіме шығып жүрді. Балаға келді. Бірақ бала үшін бұл өте травматик болуы мүмкін де, ересектен 1-2 жылдан кейін өзі бәлкім түсінуі мүмкін. Жоқ, мен сіздің айтып отырған мәселеңіз бұл өте салмақ, тіпті үлкенге де солай әсер еткендіктен бұл баланың жағдайына келді өте қауіпті дегеніңіз дұрыс. Ол жағын қалай неғып жатырсыздар, сөйлесіп жатырсыздар? Мен дәл лайк мәселесінде біз ондай проблема талқылап көрмеппіз. Бірақ өте орынды мәселе. Оқырман жинауда да сондай. TikTok-та мен бүгін қызым айтады, кеше мен 504 оқырман жинадым дейді. Деп оған қызығушылық танытып, ұлымыз екеуміз қалай жинадым деймін оған. Сөйтсек айтады, мен оларға подписаться дегенді бастым дейді. Сосын олар маған да заимна подписаться етті дейді. Енді қалай болады десем, олардың көңілін көтеру үшін, олармен жақсы болу үшін мен TikTok-ты жақсы түсіруім керек, сапалы түсіруім керек деген онда ой пайда болды. TikTok-ты сапалы түсірумен айналысып жатыр, түрлі бөлменің жақсы жерлерін, жарық жерлерін алу деген сияқты. Осындай да бізде мәселе бар үйде. Енді тағы да бір мәселенің бетін аштыңыз. Иә, бір жағынан жаңағы баламыз біреуге жазылуы мүмкін, және ол жазылған адам да бұл кісіге жазылуы мүмкін. Ал енді оларды таңдауды да үйретуіміз керек сияқты балаларға. Өйткені ересектердің өзінде жоқ, яғни кімді жаңағы сізге жазылуға рұқсат беру керек, кімге бермеу керек мәселесі. Қалай ойлайсыздар? Кибербуллингке байланысты сол өте маңызды заттардың бірі болып табылады. Өйткені саған досқа кім бере кетті? Кім біліп, кім саған достық ұсынатын болса, ұсынып жатқанын біліп отыруың керек сен. Мысалы, ол бір үлкен кісі ма, сен жас бала болсаң, саған үлкен кісінің достықсыне қатынас болуы не үшін саған? Оған не керек деген сияқты. Сол затты адам өзіне, мысалы, закрытый аккаунт деген болады да, жабық аккаунт.
Он көбінесе ол қазіргі әлеуметтік желілерде барлығында ашық аккаунт. Кез келген адам біреудің аккаунтына кіріп, ода қандай ақпарат болып жатыр, ол өзі қандай жарияланымдар жасады, барлығын көріп, біліп, астын оқып көре алады. Ал закрытый аккаунтта ондай емес. Закрытый аккаунтта сен бірінші оған достық ұсынасың, сосын ол өзі, өзі шешеді, қабылдай ма сен ұсыныс, қабылдамай ма деген сияқты. Яғни баланың аккаунты олай болатын болса, жабық аккаунт болған жөн бе? Дұрыс па? Негізі иә, сол жөн, бірақ ол қазір балалар оған жабық аккаунтта қатты қызықпайды. Өйткені олар өздерінің жасап жатқан жарияланымдарын барлығы көргенін қалайды. Және де біз жаңағы әлеуметтік желілерден көріп жатқан, мысалы мен өзім соңғы кезде бақылап жатқан затын, инстаграмда сен бір жарияланым жасап, және астына бір өзіңнің ойыңды жақсы бір ақпарат сондай қалдыратын болсаң, ол жерде лайк саны өте аз болады. Ал егер сен жай ғана бір күшті әдемі фото қалдырып, астына жай бір кішкентай бір зат жазсаң, оның лайк қаралым заттары көбірек болады. Содан мысалы адамдар астын ашып, соны қарап, оқу, оларға бір ішіп-сырларлық зат бола ма деген сияқты ой туындайды. Десек те, менің ойымша әсіресе бұл мынау аккаунттың жабық болуы немесе ашық болуында ата-ана біраз қадағалаудан табыру, менің ойымша баласына нақты айту керек сияқты, жаңағы жабық болу керек деп. Өйткені ол балалар түгілі ересектердің өзіне, мысалы үшін менікі жабық аккаунт, өйткені расында да өте көп дұрыс ниетті, дұрыс емес ниетті адамдар көп виртуалды өмірде. Және мен кішкентай қызымның да суреттерін бөлісемін инстаграмда кейде-кейде, сондықтан да мен жаңағы кішкентай қызымның суреттерін кім көріп, кім көрмегенін қадағалағым келеді. Сондықтан да бірден міндетті түрде жаңағы маған достық жіберген адамның суреттеріне қараймын, посттарына қараймын, тіпті кейде Google-дан жазып көремін, кім екен бұл адам деген сияқты, және реал адам ба емес пе деген сияқты. Сонан кейін барып шешім қабылдаймын достығын. Сізге не қосарым бар? Сіздің жаңағы істегеніңіз осы бізде кибер қауіпсіздікте оны OSINT дейді. Open Source Intelligence. Бұл дегеніміз не? Демек, біз ашық желілер арқылы адамның кім екенін іздейміз. Сол да бар. Және осы жерге қосарым, және балалар, сіз айтқандай, видео түсіреді үйдің әр бөлмесінде. Және осы жерде біз өте құпты болу керекпіз. Бала үйдің қай жерін түсіреді, және өз артында нені түсіреді. Не себепті деп ойлайсыз? Себебі қазір Европада және басқа елдерде өте дамып жатыр ол кибер ұрылар. Олар не істейді? Ашық аккаунтқа кіреді, адамның статусын қарайды. Үйдің әсіресе балаларда, әсіресе балалар, үлкен адам білет не салып жатқан, бала білмеуі мүмкін. Қай жерде пост жасады, нені түсірді, қандай бағалы заттарды түсіріп жатыр, немен түсіріп жатыр деп сол арқылы қарайды. Және мен айтқандай, кетіп жатыр. Open Source Intelligence арқылы қарайды, ашық бірді. Бұл адам қай жерде тұрады, мекен жай қандай, үй қандай, домофонның кілті қандай. Соның барын жинайды да, мүмкін бала шығады, мен қазір отбасымен демалыстамын. Ұрыға белгі. Үйде ешкім жоқ. Ал да барлық ақпарат жиналған баш айтқанда келеді үйді тонайды. Ол да қазір өте дамып жатқан сала кибер ұрылар. Оны да байқау керек. Менің өткенде ғана Фейсбуктан бір досым жазды ғой деп жаңағы Қапшағайға барып суретке түскен үйлеріне келсе ұры кірген. Сондай бар. Сондықтан да тіпті ересектер осындай жаңағы тырнақша ішінде қате ғой, ол қате жасайын деп жасаған жоқ. Осындай қате жасайтын болса балалар тіпті бәлкім әлдеқайда көп қате жасауы мүмкін. Сол инстаграмда да жасаған кезде де жұлдыздар көбінесе несін қойып жатады, өзінің қайда тұратынын, үйде тұратынын, сол атақты блогерлердің үйіне барып есіктерін қаққан кездерін өздері ақпарат қылып айтып жатыр посттарында. Содан осы кибер ұры деген дүние осыдан келіп шығып тұр екен ғой. Негізінде бізге маған айтқан, инстаграмда отырғанда балалардың суретін салмайсың деп әкеміз бізге маған тыйым салып қойған. Мен күйеуім. Ешқандай мен балаларымды салмаймын. Тіл деген бар, көз деген бар. Және балаларының аман есен өскенін. Өзің салсаң өзіңді сал, өзіңді жаз. Өзің дүниеңді өзің жаса, бірақ балаларға тиіспе деп. Мен сол нәрсені қатты ұстанамын. Бірақ балалардың жаңағы әлеуметтік желілерін қарап, қадағалап, жаңағы көріп, біліп, әңгіме ашық. Біздің үйде ашық әңгімелесеміз. Олар мені жасырып, үйтті, бүйтті деген нәрсе болмайды деп ойлаймын негізінде. Қадағалаған жаңағы кибер ұры дегенді енді есімде жүретін болды. Рахмет.
Енді тағы бір мәселе, үшінші мәселе құмар ойындар еді. Құмар ойындар, Қазақстандағы балалардың құмар ойындарына кіруі, интернет, онлайн құмар ойындарына кіруі, қанша пайыздық көрсеткіштерін білесіздер ме? Қандай жағдайда? Ол қазір әлі зерттеліп жатыр, оның қорытындысы жоқ. Бірақ өзім күнделікті көріп, байқап, өзім де мектеп оқыдым, өзім де жанымда көптеген балалар жүрді. Содан қарап білсем, мен өте жоғары деп айтатын едім. Өйткені мектеп оқушыларының өздерінде де әрқайсында өзінің аккаунты болады. 1000 теңге салып, 500 теңге салып, 2000 теңге салып, бір онлайн неге алды, ставка қойды. Ол ұтты ма, ұтылды ма, ол басында оған жай ғана қызық үшін болу мүмкін да, бірақ ол жәймендеп сол затқа кіріп кетеді. Сосын ол жан-жағында өзі білмей, байқамай жатады. Біреудің ата-анасының барып кошелегінен 1000 теңге алып кете салды. Байқатпа, ешкімге көрсетпе, тек қана ата-аналар қарап жүрген жоқ па қанша екен. Мысалы, мен алдында қойып қоя салдым. Ішінде ақшам тұр, бірақ мен қанша екен санап жүрген жоқпын. Сол алтыда қарай салып, немесе басқа жерден тағы бір ақша таба салып, достарынан бір қарыз алып сұрай салды. Соңына адам кіріп кетеді сол затқа. Және ол өте жоғары деңгейде, жоғары көп оған қызығушылық танытатын қазір жастар, жасөспірімдер. Өйткені қазір мысалы телевизор қарасаңыздар да бүкіл жерде жарнамалар, бүкіл жерде мынау пандемия кезеңінде, карантина кезеңінде өте көп жарнамасы болды. Интернетке кірсең де мысалы сен интернеттен онлайн бір кино көргің келсе, бірден шығады, реклама шығады, сенде не нәрсе шығады, ставкалар шығады, бүкіл жерде солай. Сен жан-жағында мысалы Алматы қаласында өте көп. Ал енді плюс 18 деген ереже жоқ па сонда? 18 деген ереже бар. Олар ақшаны тек қана сол белгілі бір жасқа жеткен кезде ғана ала алады деген сияқты. А бірақ ойната береді? Ойнай береді, бірақ типа ақшаны олар алған кезде тек қана бір белгілі бір жасқа келген кезде. Бірақ ол оны да айналып өтетін нелер бар, жолдар бар. Мысалы сен ол ақшаны бір өзіңнен жасы үлкен адамға жіберіп, сол арқылы аударып алсаң болады деген сияқты. Одан шығатын жолдар көп. Бірақ жаңағы плюс 18 деген сияқты зат бар, бірақ ол тек қана условно дейді ғой. Өйткені мына Фейсбуктың өзінде плюс 18 деген нәрсе бар, егер қателеспесем. Және тіпті жаңағы жеке куәлігіңді не қылады, жеке куәлігіңе тіркейді кейде. Мен кім? Сашын жеке куәлігіме тіркелген сияқты. Ал бұл құмар ойындарының мұндай ережелерге бағынбауы менің ойымша өте үлкен проблема. Және сол интернет ресурсында мысалы онлайн казино деген заттар көп та қазір. Және де ол тек қана қазақстандық қана емес, ол шетелдің де онлайн казинолары. Олар орысша контентте келеді, орысша аударып өздеріне алып алады және қолдана береді. Сіздерде ДНС-ті жаңағы арқылы тыйым салуда мындай құмар ойындары келді ма? Нелер жаңағы арыздануылар осыған байланысты? Әлде сіздердің жаңағы тыйым салғандарыңыз болды ма ондай? Бұл айта алмаймын. Иә, онлайн казино болды, бірақ ол біздің құзыретімізде емес. Біз оны бірден ішкі істер министріне жібереміз. Себебі ол кезде басқа, олар заң бойынша жұмыс жасайды, сол себепті біз бірден оларға жібереміз. Олар тыйым сал десе тыйым саласыздар? Иә, тыйым сал десе тыйым саламыз. Біздің жоба бойынша да, рестарт жобасы бойынша да сондай. Қазір мысалы бізде алдыда осындай не тапсырмамыз бар. Біз черный список, қара списоктан жасадыңыздар. Иә. Сол жерде мысалы 100 немесе 90 сайт болуы мүмкін. Сол сайттарды біз белгілі органдарға, мекемелерге өткіземіз. Олар өздері зерттеулер өткізіп, арасына қарап, олар лицензиясы бар ма, жоқ па, соның барлығын қарап, егер болмайтын болса, олар черный списокқа кіріп, және сол интернетте бұғатталатын болады. Қазақстан территориясы бойынша. Бұғатталу сайтқа ғана бұғат жүре ме, әлде аппликейшнге жүре ме? Бүкіл заттарға бұғат жүре ме? Физикалық жағынан ол тек қана сол доменға. Мысалы біз интернетте, біз білеміз, біздің Қазақстанда өзіміздің интернетіміз, Ресейде жоқ. Қана Қазақстанда өзінің интернеті, Ресейде өзіндікі, Қытайда өзідікі. Не білеміз. Сол себепті біз осы қара списокқа доменді енгізетін болсақ, демек сол домен шетелде тұрса, біз оған Қазақстаннан ешқандай ақпарат жібере алмаймыз. Сондай қандай браузерден кірсек те, мен өз телефонымнан, сіз өз телефоныңыз кірсек те, сіз сол қара списокке сайтқа ақпарат жібере алмайсыз. Болды, сол ғана. Сайт екенін түсінікті. Мен сұрап отырған ол ойын аппликейшн түрінде болуы мүмкін. Приложение. Ол кезде біз ол қай жерде орналасқан, сол жерде арыз жазуымыз керек. Мысалы Google Store-да болса, Google Store-да. Кішкене мәселе қиындап тұр. Мен соны сұрап отырмын ба? Бірақ яғни бұл зерттеуді қажет ететін, осы мәселені көтеріп айтатын дүние болып тұр да.
сайтқа тиімшақ қойдық деп біз қуанып жүрген кезде мына жақта бала аппликейшн арқылы ашып ойындарды ойнап жатуы мүмкін де мысалы. Қателеспесем кейбір осындай онлайн дүкендерде өздерінің заңдары бойынша құмар ойындарлық приложениелер шығаруға тыйым салынған. Болмайды жасауға қазір кейбіреулерінде. Олар тексеруден өтпейді. Себебі құмар ойынды, азарттық ойынды деген категорияға түсіп, олар өтпей қалады. Сонда да. Өтетінде. Бірақ, ескеру керек. Былайша айтқанда, бұл официальный болғанымен біз қара рынок дегенде нәрсе бар. Сол жерде де олар шығады. Сол жерде олар пайда бола береді, шыға береді. Оларды бұғаттау тек біз айтқанда қауіпсіз DNS қолдан аттарын енгізу ғана болады, болып табылады. Және сонымен қатар, мынандай бір сұрақ қойғым келеді. Балалардың не көріп отырғанын, кіммен жасып отырғанын бақылауға біздің қоғам қаншалықты жаңағы құлықты? Бұл жағынан бір байқағандарыңыз болды ма? Құлықты емес, біз өкінішке. Бірен саран атама бар шығар бақылайтын. Жалпы болғанда мен баламды қарап жүрмін, осын көріп жатырмын. Жаңағы тыныш отыр ғой деген. Айтып тыныш отыр ғой, айтып. Бізге мешесі болды. Анау ресептолога қызым үйді қылығы түзді деген сияқты. Ол үйде отырған бала интернетті ар жағын істеп жатқанын бейхабар ата ана өте көп. Бір 10% айналасында ғана шығар менің өзімнің долларлауымша сондай ғана адам бақылауы мүмкін, қалғандарымыз қарамаймыз. Оны қалай бұл жаңағы түрткі бола аламыз, мотивациясын қалай арттыра аламыз ата-аналарда? Бізде бір жаман нәрсе бар ғой, міндетті түрде біреу бірдеңе барып орнады, сол кезде ғана біз қолға аламыз. Ең қоғамдағы біздің ол тек қана мемлекеттік деңгейде ғана, біз қоғамда адамдар өзіміз көрмеген бей-жай қараймыз да. Бірдеңе бар орнамыз, біреуден көреміз, бір қайғылы жағдай орын алады, өкінішке орай ондай болмай ақ қойсын. Сонда анан басында былай жасау керек еді. Мен қандай шешім ұсынасыздар оған байланысты? Қадағалайық деп айтқым келеді. Ал енді қадағалайық па? Осыдан кейін кәдімгідей ойланып қалдық шынымен. Бәлкім мысал үшін ата аналарға арналған курстар ұйымдастыруымыз керек шығар. Бұл жайында сіздердің мекемелеріңіз бірнәрсе жасап жатыр ма? Мен айтатын болсам, мысалы біздің рестарт жобасы аясында осы жақында ғана онлайн курстар аяқталды. Ол онлайн курстар бойынша мектеп оқушыларына және де ата-аналарға, ұстаздарға интернет тәуелділік не екенін, кибербуллингтің не екенін, және лудоманияның не екенін, және интернет пространствоны қалай дұрыс қауіпсіз қолдану керек екенін бойынша онлайн курстар өтті. Және де бізге келген олар қатысушылардың бізге келген отзывтары бойынша олар өздеріне көптеген жаңа ақпарат алды. Себебі олар күнделікті қолданып жүрген әлеуметтік желілеріміздің қандай әртүрлі жақтары бар екенін көріп білмей жүр екеніміз деген сияқты. Сондықтан бізде осындай онлайн курс өтті, ол бүкіл Қазақстан бойынша болды. Ол бүкіл Қазақстан бойынша 1500 адам қатысты десек болады. Ол әрине аз десе де болады, бірақ ол бір ең бірінші қадам деп есептесе, онда ары қарай тағы да сондай онлайн курстар пайда болып, тек қана ата-аналарға арналған, немесе тек қана ұстаздарға арналған деген сияқты онлайн курстар болса деген бізде де ниет бар. Жаңағы құлықсыз дегенге тағы бір мысал айтып кетейін, мен кітап сатамын ғой енді. Сонда ата-аналар айтады, балаларға оқитын қандай кітаптар бар дейді, осындай кітап. Бала соны өзі оқыса бола ма дейді. Сонда ол баланың өзінің оққанын қалып тұрды. Ол өзі оқыса, тып-тыныш отырса, өзі дами берсе бала. Ол өзіндік әлемімен, өз әлемінде, басқа әлеуметтік желілерде отыра берсе. Сондай біз жалқау болып кеттік та, мүлде осы бала тәрбиесіне келгенде. Сіздің жауабыңыз не болады ондай ата-аналарға? Мен айтамын, жоқ, сіз ол жерде көмектесетін, сіз оны бақыт беретін, сіз бірге дамисыз, ол да бала сізге қарап өседі, сіз екеуіңіз бірге оқисыздар кітапта. Бала өзі оқиым деген болмайды, қасында отыруымыз керек. Енді осы әлеуметтік желіге келетін болсақ, осы интернетке келетін болсақ, міндеттерде баламен бізде отыруымыз керек. Соның не көретінін бағыттап, айтып, көрсетіп, жаңағыдай алдап 10 рет бір нәрсені көрсетсек те, сол құлықты болуымыз керек, өзімізден бастауымыз керек. Бала соған алып келе жатыр. Баланы ата-ана туған жоқ қой. Баланы ата-ана туды.
керісінше біз бала туған сияқты, бала біз туған сияқты, соның алдында жүгіріп отырмыз да баланы. Бала осылай айтады, былай айтады, бізге иелік етіп отыр да, патшалық жасап отыр да, былайша айтқанда. Біз ата-ана болғаннан кейін оның алдында жүруіміз керек. Не нәрсенің де болсын, интернеттің болсын, әлеуметтік желінің болсын, сауатты болуымыз керек та. Серікқазы мырза, сіздердің мекемелеріңіз бұл мәселе бойынша ата-аналардың құлқын, мотивациясын арттыру үшін не істеп жатыр? Қазақ интернеттен қоғамдық бірлестік кезінде 16 жыл бұрын ашылған. Ол кезде проблема басқа болатын. Қазақша контент қалыптастыру, қазақша ол кезде адамдарды интернетке әкеп кіргізу мәселе болатын. Енді қазір кірген интернеттен қауіп көрген басқаша көзқараста мәселе шығып жатыр да, мысалы қарап тұрсаңыздар. Біз енді таза балалардың мәселесімен айналысатын не болған жоқ. Біз енді мемлекеттік деңгейде мемлекеттік органдармен жұмыс істеу, контент мәселесі, ақпараттық, саяси, қоғамдық, танымдық сондай сайттар жасаумен айналыстық та. Мынандай баланың мәселесі, ол кезде баланың мәселесі, өйткені ол кезде ересек адам өзі интернет қолымыз әрең жетіп жүретін мысалы үшін. Біз сондай бағытта кеттік те, тек қана сондай бағытта жұмыс істейміз, ақпараттық. Ал енді мен ата-ана ретінде қазір осы дәл қазір осы хабарға қатысып отырған өзіне талай мәселені көріп ой түйіп жатырмын. Ол жаңа бауырларымыз жақсы нәрселер, бірақ бұлар істеп жатқан қарлығаштың қанатымен өртке тамызғандай болып жатыр да. Сол үшін бұл мәселені осындай хабарларды түсіру арқылы сосын әлеуметтік желіге мейлінше жиі жазғанымыз дұрыс та. Әлеуметтік желі бір жақсы жер, тез тарайды ғой. Мәселе көтерейік осыны. Ата-ана ретінде болсын, азамат ретінде болсын. Мен бүгін осындай хабарға қатыстым, мынандай мәселе бар екен. Біз көрмей жүрген мынандай мәселе бар екен. Бір мәселеден қазір екінші мәселе шығып жатыр. Екіден үшінші мәселе шығып жатыр. Шынында солай ғой мысалы. Мен өзім ойламаған нәрселер түйткілдерге тап болып жатырмын шыны керек. Мынау көршілес Ресей елінде жаңағы ақ интернет деген бір жоба пайда болыпты. Ресейдің білім министрі Сергей Кравцов бір форумда былай депті. Бізде мектеп оқушылары үшін ақ интернет құрылып жатыр. Онда әлеуметтік желілер бар, мессенджерлер бар. Бүгінде мектеп оқушылары қолданатын барлық құралдар бар. Бірақ бізде дәлелденген, тексерілген мазмұн мен құндылықтар ғана болады депті. Бірақ мен ойымша бұл жобаның атында проблема бар. Яғни неліктен ақ, неліктен ақты тек қана жақсы деп бағалаймыз да, қараны жақсы деп бағаламаймыз, иә. Ақ пен қара жай ғана түстер олар, бірақ балаларға берілетін контентке осындай бір нәсілшіл ат беру мен ойымша проблема. Оның орнына бәлкім дұрыс интернет деген сияқты бір ат қою керек еді. Ақ деген нәсілшіл бір не қойғанша. Десек те идеялар дұрыс сияқты. Жаңағы бізде де осындай жобалар бар ма? Идея дұрыс деген ол жерде қазір біз ашық қоғамда өмір сүреміз ғой. Барлық жермен шекарамыз ашық, бәр жағынан ашық. Цензура деген мәселеге келеді. Бұны цензура деп айғайлап, ойбайлап тыйым салып жатыр деген мәселе шығып қалған. Сол үшін бас салып бұларға да қосылып кетуге болмайды. Әрине қатал не керек, бақылау керек, цензура керек. Бірақ мен байқасаңыздар, Ресейдің көп мәселесіне дүниежүзі тұрғысынан басқаша көзқарас, теріс көзқарас шығып жатыр. Сол үшін оларға экономикалар жағынан болсын санкциялар салынып жатыр. Сол жағынан келген біз өте сақ болуымыз керек. Менің ойымша. Сіздер қалай ойлайсыздар? Мен ойымша тек қана ақты беруге болмайды. Себебі барлығы сұрыпталу керек. Сұрыпталып, және оған былайша айтқанда баға берілу керек. Біз, мен ойымша, телефонды біз тәрбиеге енгізу керекпіз. Біз оны жай көмекші құрал емес, тәрбиенің бір бөлшегі ретінде қарастыруымыз керек. Себебі бала қазір жастайынан алғаш сөз айтқан, алғаш қадам басқан телефонды көреді. Сол себепті біз балаға, баланы айтқандай отбасылық күн ретінде қасына отырғызып, балам бұл телефон ағымнансы, қарасымнасы, сен осыны біл, осыған дайын бол деп, онымен әңгіме жүргізуіміз керек. Сол себепті сол кезде мен ойымша бізде кибер буллингқа қарсы баланың өз ішінде ой сана қалыптаса бастайды. А бұл кибер буллинг енді ма? Мен оған мүмкін реакция бермей ақ қояйын, жай өткізе салайын, а бұл керек емес ақпарат деп, бұл қоқыс деп баламен солай әңгіме жүргізуіміз керек. Телефон ол біздің өміріміз, біз оны
көмекші құрал ретіне қарастырамаймыз. Біз ішіп отырған су сияқты біздің телефонымыз. Телефонмен таңда тұрып, кешке ұйықтаймыз. Оны жоққа шығарамаймыз. Рахмет. Қадірмен көрермен, біз бүгін интернет және бала деген тақырыпта әңгіме өрбіттік. Келесі бағдарламада кездескенше сау, сәлемет болыңыздар.